Ассалаумағалейкум қазағым. Ал мінекей көптен күткен Таскескеніміздің қақпасы да міне арқасы да өз мәресіне жетіп ашылып жатыр. Халқымыз келіп, ауыл азаматтар жан-жақтан қаншама қазақ елі жиналып, осы Таскескеніміздің қақпасының салтанатты ашылу рәсімінде аудан әкімінен, облыс әкімінен және де әкем осы ауыл қариялар барлық ақ тілектерін жаудырып, Таскескеніміздің ары қаратай гүлдене беруіне өздерінің тілектерін білдіріп жатыр. Барша келген қауымға Алла разы болсын. Әлі бұл бастамасы ғана 2 күн той болады. Осы тойда барлығымыз қауышып, кешеден бері көптеген дастархандар жиналып, қаншама жыл көрмеген азаматтар осында келіп, бір-бірімізді көріп, ауылымызда қауышып жатырмыз. Расымен де негізі ауылдан адам кеткенмен, ауыл адамнан ешқашан кетпейтінін осы жерде көріп жатырмыз. Ағаларымызбен танысып, әпкелерімізбен танысып, баршаңызға Алла разы болсын. Таскескеніміздің тойын бір жұдырықтай жұмылып, мықты өткізуге Алла тағала нәсіп етсін. Және де Жақсылық Шүкемпіров атамыздың айтқан 5000 ауылдан 5000 кәсіпкер шығып, өз ауылын көтереді болса, ауылымыз бәрі гүлденіп кететін деген сөзі эстафетасы ары қаратай жалғасын табатын болсын Алла қаласа. Және де сол эстафетаға біз өзіміз айтқандай Киевотов бар компаниямыздың атынан әр жасалған сондай тойға бір көлік алып баруға шашу ретінде дайынбыз. Той құтты болсын, ары қаратай жалғасын тапсын Алла қаласа.